Өңірде 2149 тарихи нысан бар. Бүгінде 18-19 ғасырда салынған ғимараттарды қалпына келтіру, талапқа сәйкестендіру жүйелі жүргізілуде. Осы ретте облыс орталығымен қатар аудандардағы тарихи сәулет ескерткіштерін жөндеу жүріп жатыр. Осы салада атқарылып жатқан жұмыстар мен мәселелерді талдау бойынша қалада республикалық семинар өтті. Шараға еліміздің 8 өңірінен мамандар қатысты. Бөкей ортасы ауданында 19-шы ғасырдың ескерткіштер кешені бар. Бүгінгі таңда бұл жердегі көпшілік ғимараттар қалпына келтіріліп, мемлекет қорғауына алынған. Хан ордасының орнында қазір музей кешені тұр. Мұнда 60-қа тарта тарихи ескерткіштер бар. Оның 16-сы республикалық маңызы бар нысан. Былтыр 6-ауы қайта қалпына келтірілген. Ал биыл бұл жұмыстар жалғасуда. Семинарда өткеннен сыр шертетін жәдігерлерді сақтап қалу қажеттігі айтылды. Айта кетсек, енді қазір реставрация мекемесі арқылы бұған деген 505 миллиондай қаржы қарастырып сметалар жасалған. Сол ұсыныстарымыз енді мәдениет басқармасында, енді сол ұсыныстар енді қолдау тауып береді деп айтса, келесі жылдан бастап біздерде уже Алма Оразбаеваның үйі, Ақынжай Тәжидиновтың үйі және 1878-19 ғасыр тарихи мәдени ескерткіші аурухана ғимаратын қайта қалпына келтіру жұмыстарын ұсынып отыр. Батыс қазақстан облысының әкімшілігінің қолдауымен Хан ордасының музей қорығында осы әкімшілік ғимаратпен және қабылдау орталығы визит центрі салынып жатыр. Тарихи ескерткіштер елдің өткені мен бүгінін саралап қана қоймай, сол арқылы келешек ұрпаққа ұлттық тәрбие береді. Осы орайда оларды түпнұсқа қалпында сақтап қалудың маңызы зор. Семинар кеңеске қатысқан өзге облыс өкілдері де әр өңірде осы бағытта атқарылған жұмыстарды саралап, өздері тәжірибе алмасты. Ескерткіштерді қорғау мақсатында мына ортақ бір мәселелер бар. Осы мәселелердің бір шешімін табу мақсатында осы семинардың маңызы зор. Сонымен қатар бұл басқа өңірлерден келген сіздерде бұл жерде оны шешу жолдары, тәжірибе алмасу нелері жатыр. Басымдықта жатыр осы жерде. Нәтижелер болады деп ойлаймыз. Өңірде 2149 тарихи мәдени ескерткіш бар. Облыс орталығындағы 1308 нысан қорғауды қажет етеді. Осы ретте шаһарда 18-19 ғасырда салынған ғимараттарды қалпына келтіру жұмыстары жүруде. Негізгі біздің республикалық маңызы бар ескерткіштер қаламыздағы Назарбаев даңғылында орналасқан. Енді қазіргі таңда олар жөндеуді қажет етеді. Осы уақытта біздер тиісті мүдделі мемлекеттік органдармен жұмыстанып отырмыз. Семинарда қаралған мәселелер мен ұсынымдар бойынша хаттама толтырылып, тиісті министрлікке жіберілетін болады. Ажар Гүләлиева, Алтынбек Тынышқалиев, Аида Сағидолла, Ақжайық телеарнасы.